NMŠ типті реленің жұмыс принципін қысқаша түсіндіріп өтейін. Реле екі жүйеден тұрады: контактілік және магниттік. Реле якоры нейтральды қозғалады. Реле кіші габаритті штепсельді. Ендеше релені іске қосып, ажыратайық. Катушка орамаларына қорек тұрақты ток көзінен келіп түседі. Орамдар арқылы ток өткенде, катушкалар айналасында магнит ағыны пайда болады. Магниттік күш сызықтары якорға еніп, ауа саңылауы арқылы жабылады. Якор электромагниттік күштермен тартылып, контактілерді жабады. Бұл құбылыс релелік қозу деп аталады. Қуат ажыратылады. Орамдар арқылы ток тоқтады. Магнит ағыны жоғалады. Бұл құбылыс релені токсыздандыру деп аталады. Осылай реле іске қосылып, ажырайды.